құрметті оқырмандар! Лев Николаевич Толстой атындағы облыстық ғылыми кітапханасының әмбебап оқу залы назарларыңызға жаңа кітап «Вернисаж» кітап бейне шолуын ұсынамыз. Қаржаубаев Қаналбек, стандарттау, сертификаттау және менеджмент жүйелері. Бұл кітапта стандарттау, сертификаттау және сапа менеджмент жүйесін өндіріске енгізу туралы статистикалық анықтамалар және ақпараттық материалдарға негізделіп жазылған. Оқу құралында жаңа халықаралық ISO стандарты, менеджмент жүйелері, нормативтік құжаттар, техникалық регламенттер туралы мәліметтер бар. Бұл кітапта жазылған ақпараттар мен магистранттар, студенттер, колледж оқушылары білімін ұштастыра алады. Оразалы Сәбденнің «Ойлы кітап» кітабында «Тегіміз түркі әлемінде серпіліс беру», «Түркістанды жаңғырту», «Өзегіміз жаңа ауыл», «Жер мен тіл туралы», «Өмірдің мәні неде», «Гениелер келе ме», тағы басқа тың идеяларды алға тартады. Ғылым академик, дүниежүзілік өркениет беталысы, жаңа технологиялар, информациялық соғыс, жасанды интеллект, роботтандыру, адам геномы, тағы басқа сана ғасырында 6-7 сезім түйсігін іске қосу туралы ой саралайды. Кітап қалың көпшілік оқырмандарға арналған. Гүлдархан Смағұлованың «Қазақ тілінің фразеологиялық сөздігі» атты кітабында қазіргі қазақ тілінде қолданылатын фразеологизмдер енгізілген. Әрбір тұрақты тіркестің фразеологиялық мағынасы түсіндіріліп, мысалдар көркем әдебиеттерден, республикалық, облыстық газет-журналдар мен интернет қорынан алынған және мағыналық реңктері жан-жақты көрсетілген. Ғабитов Тұрсынның «Қазақ философиясы» оқу құралында Қазақстан Республикасының жоғары оқу орындарында дәріс алып жатқан студенттер мен магистранттарға арналған қазақ философиясының тарихы бойынша оқу құралы ретінде дайындалған. Оқу құралын қалыптастыру барысында қазақтың философиялық ойының сан қырлы бейнелеу формаларын сараптаудан өткізді. Оқу құралы мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы ауқымындағы ежелгі дәуірден бүгінгі күнге дейін қазақ халқының философиялық мұрасы топтамасының негізінде қалыптастырылған алғашқы кітаптардың бірі. Болтаева Әлияның «Мотивация, психология» оқу құралы автордың жоғары оқу орындарындағы болашақ мамандарды кәсіби даярлау жүйесіндегі бірнеше жылдар бойы жүргізілген дәрістері мен тәжірибелік сабақтары барысында өңделіп, ақпарат негізінде жинақталған. Оқу құралы жоғарғы оқу орындарының студенттері, магистранттары, докторанттары және оқытушыларына тәжірибелік саладағы мамандарға арналып жазылған. Көрме бір жыл ішінде әртүрлі кітаптармен жаңартылып және толықтырылып тұрады.